Ал эниче достор, башкыртарда салем, сиздер менен бирге мен детектив Эндерсон. И жене достор, бүгүн мен осы деревня жителдерге жалпы детектив ретинде арнаган экен достор. Я достор, наконец-таки осы деревня жителдерге жалпы мен детектив ретинде арнаган экен достор. И жене бүгүн мен расследование жасайтын болам достор. Давайте достор, енді біз енді тез-тез осы жителдерден сұрап көрейік. Так, жителдер қалайсыздар? Мен жалпы осы детективпін, осы келген жалпы сіздер енді сұрап жатырған. И менің құжаттарымды қарап жіберіңіздер, документтерімді осы сені үшін дегендей сияқты. И айтып жіберсеңіздер болады, енді осы жақта не болды дегенде. И давайте. А, Эндерсон, я саған сенем ғой. Жалпы бұл деревняда жаман апат болды. Көріп тұрғандай, бұл құдықта жалпы жаман апаттар болды. И бұның ішінде өте көп жетелдер бар сияқты. Ну, енді білмеймін, енді саны қанша екенім, әлде біреу болды мүмкін, әйтеуір білмеймін, қаншалықты екен. Біздің ойымыз бойынша бұл деревня жетелдерде жалпы бір өлтіруші бар сияқты. И бұл өлтіруші жалпы осы деревня жетелдерден жетелдерді осы өлтіріп дегендей осы құдыққа салатын сияқты. Және сонымен қатар осы көрші деревняларды өлтіретін сияқты. Я осы түні қарай сондайлар да болуы мүмкін, ондай жағдайлар. И бұл сонымен орай сені осы бүгін шақырып жатырмын, енді осы расследованияға енді көмектессең болады енді дегендей. И және кстати, қазір енді не келетін болады, анау тексеру үшін келетін болады, тағы да ДНК тексеретін. И сонымен қатар енді солай енді дос. Жақсы жақсы, рахмет рахмет енді дегендей осы ақпарат үшін. Так, жазып алайын. Так, рахмет үлкен үлкен көп көп. Так, енді осы құдыққа түсіп кетсем бола ма екен, енді түссем бола ма? Иә, болады. Және сосын енді көріп тұрғандай, мына жақта жедел ма, адам ба, сол бар сияқты. Соны әйтеуір біреу шығарып алдық. Біз өте қатты қорқып тұрмық қазір. И өзің де тексерсең болады енді қазір. Біз өте қатты қорқып тұрмық. Енді саған сенеміз енді, Эндерсон. А, жарайды жарайды жарайды, жақсы, онда жетілдер. Қорықпаңыздар, мен сіздерге көмектесемін. Так, достар, енді осы неге түсіп көрейік, осы құдықтың астына. И және достар, енді сіздер көріп жатқан ырзай, мына жақта бізде жетіл ма, бір әйтеуір білмеймін, сондай сияқты бізде білмеймін. Енді қарап тұрсаңыздар, енді түрінен кого-то мына жақта ол өте көп жылдай сияқты ма, өте көп жылдай ма, айлар бойы жатырған сияқты мына жақта. Себебі бұда даже білмеймін, әйтеуір терісі жоқ сияқты, даже бар емес па, қорқып тұрмын енді достар енді дегендей. И көріп тұрған ырзай осы басында ма, әйтеуір білмеймін, әйтеуір аздап әйтеуір жарақат алған сияқты. Кажется, оған ударды бастан берген сияқты. Я достар, и жақсы, енді тез тез достар кетіп қалайық мына жерден, себебі мен қорқып тұрмын достар. Мына жақты қалай берге қорқынышты екен. Я достар, и давайте достар, егер сіздерге осындай сияқты расследованиялар ұнап жатырса, онда әрине достар лайкты басыңыздар, менің арнама тіркеліңіздер. Егер сіздер тіркелмесеңіздер, және достар колокольчикті басып ұмытпаңыздар, себебі сіздер достар менің видеороликтерімді қалдырмайтын боласыздар. Және сонымен қатар маған үлкен мотивация бересіздер осындай сияқты видеороликтерді түсіруге. Үлкен сіздерге көп көп рахмет. Жақсы достар, енді біз енді өз расследованиямызға енді көшейік. Итак, маған жаңа житель айтты, жалпы осы құдықтың астында жалпы жетелдерді алады дейді ма, әйтеуір көрші жетелдерді алады дейді. И давай-ка достар, біз енді көшейік. Кстати достар, қазір енді ДНК тексеруші адам келеді, осы түсте болсын, сонда келуі мүмкін ертеңгі күні. А пока что біз енді тексере берейік. Кстати, уже түн болып кеткен сияқты енді дегенде. И давай-ка енді біздің бірінші үйімізге енді барып көрейік. Так, жетелдер, сіздерге мешать етіп тұтқан жоқпын ба? Жоқ, сен бізге мешать етіп алсаң, кетіп қалшы, өтінемін. Неге, мен жалпы детективпін, қарап жіберіңіздер, қорықпаңыздар. Жалпы Эндерсон мына жақта, детектив Эндерсон, қорықпауыңызға да болады. Міне мен құжаттарым, қарап жіберіңіздер. Сіздерге тек сәл ғана сұрақтар қоямыз. Осы сіздер білетін шығарсыздар да, осы деревня жетелдерде жалпы апат болғанын. И және сіздер осы бірдеме білмейсіздер ма сол туралы? Жоқ, мен ештеңе білмеймін. Егер де тағы да сұрақтар қойсаңдар, мен сіздерге сотқа беремін. Кетіңдер бар. Йома, житель қойда, что-то сен аздап нервім шетеді тұтқан сияқтысың ғой. Ондайларды таптық біз жалпы, ондайларды жалпы таза суға да шығардық, сұрақтарын бәрін жауабын алып. Так что сен қорықпай, енді жауабын бере бер енді. Если что, мен мұндамын. Жарайды, жақсы. Осы жалпы кешегі түндері, жалпы мен осы түні жалпы свет өшіп қалған екен. И және бұл свет өшіп қалған соң мен бір фиолетовый кофтада жителді көрдім. Дұрыс анық білмеймін енді ал дегендей. И мен өте қорқып қалғаннан осы үйге кіріп кеттім. Йоба, мен оны есіме түсірін күліп тұрған жоқ. Жақсы, ешкімге айтпайсыздар ғой, яма, мен атып қорқам бұдан. Жарайды жарайды, жо жо, айтпаймын, қорықпаңыздар. Жақсы, сауалыңыздар, рахмет осы ақпаратқа. Так, жазып алайық тоже. Так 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 достар, бәрін жазып алайық дегендей бұл нелерді. Кстати достар, так сіздер білмейсіздер ма осы сіздердің осы электрик пульсын сол қайда екенін? Бұл анау үйде тұрады. Анау үйі да? Иә, бұл анау үйде тұрады. Жарайды жарайды, жақсы, рахмет рахмет. Так достар, бұл жаңағы электрик деп ойлаймын достар. Менің ойымша бұл электрик сияқты достар. Сіздердің ойыңызша кім осы өлтіруші, соны комментарий жазып жіберіңіздер достар. Достар, бұл үй сияқты. Так, қылышымды дайындап қояйын дегендей. Так, опа,
Электрик. Сен білмейсің ба осы жақта не болғанын? Мен жалпы осы детективмін. Қарап жүрсең болады осы мен документтерімді. Мен сізбен сөйлескім келіп тұрған жоқ. Себебі мен өте қатты қайғырып жүрмін. Неге қайғырып жүрсің? Кешегі түні жалпы мен электростанциямды біреу алдыда бұзып жіберіп, бір хулигандар келіп, и және бұның светті бәрін өшіріп тастады екен деревняда. Маған сонымен қатар сондықтан осы выговор жасап, осы әкімшіліктер ұрсып, маған жетілер маған жалақымды бермей жатыр. Мен өте қатты біртүрлі болып жүрмін. Жарайды жарайды, сіздің осы электростанцияңыз қайда екенін білмейсіздер ма осы? Ол ана жақта. Түсінікті, түсінікті. Жақсы, жақсы, рахмет, рахмет, сонда значит, электрик, так, достар, енді көріп отырғандар зай бұл электрик емес сияқты, так, тоже кітапқа жазып қояйық, біздің осы неге документтерге, и давай-ка, достар, біз енді көшейік, тез-тез. Так, ё-моя, достар, мұ жақты толып тұр, так, розеткалар, анау-мынау деген, так, ешқайсысын қозғамай қояйық, достар, а то вдруг еще светтер өшіп қалса, қайдан білеміз, так, может, мұ жақта бір көйті расследованиялар, бір, білмей, әйтеуір, отпечаток пальцы болсын, бірмелер бар шығар, мұ жақта, так, тексерейік, достар, так, факелмен болсын, тексеріп жүрейік, так, че-то мен таба алмай жатырмын, достар, мен че-то таба алмай жатырмын, так, достар, мен че-то таба алмай жатырмын, қайда екенін бұл, так, достар, бутылка, так, искеп қарайық. Так, что-то, достар, виноға ұқсайды екен. Бұл өлтіруші еще мас болды ма не? Ага, тағы да бір көкейті бір, так, плитка. Так, мен плитка таптым, достар, тағы да бір улика таптым, достар. И екі улика, так, сонда барлығы бізде екі улика болып тұр. Жалпы, қарсы, бұл бутылка, ну, виноның бутылкасы сияқты, и бұл, так, бізде тағы да бір не екен. Қалайтысам болады? Расследование ма, әйтеуір бір улик екен. Соны қазір жетілдерге айтып көреміз ә, әлі керек емес па? Эй, Эндерсон! Ау, не болды? Ой, достар, ляқты жүрім, дұрыс. Так, не болды? Анжақтану, ДНК тексеруші адам келді. Келді о, я, достар, мен сіздерге ұмытып кеттім осы айтуға жалпы ДНК тексеруші адам келу керек, и және бұл ДНК тексеруші адам жалпы менің осы не екен, и және сондай сияқты бір расследованиялар жасауға енді көмектесетін болады, енді давай-ка, достар, енді оған айтып жүрейік. Так, қалайсыздар жетілдер, осы сіздер енді білетін шығарсыздар, осы қазір қандай жағдай болып жатырған, осы сіздер енді білетін шығарсыздар. Я, білемін. И сіздердің осы ойларыңыз бойынша мына жақта не бар? Сіздердің ойларыңыз бойынша мына жақта не болды? Бұл белгісіз шынымды айтсам, мен өзімде білмей тұрмын. Бұл қалай жауап берсем болады оған жалпы білмеймін ол енді. Менде әлі пока что жауап жоқ. Ал менде жауап бар. Қарап жүрсеңіздер, мен жаңа улика таптым, осы бутылка таптым, осыны сияқты плитка таптым. Менің кітабымда жалпы жазылып тұр. Бұл адамда фиолетовый кофта болған, және сонымен қатар бұл түнде шығады, электростанцияны өшіріп тастайды да, и және осыны сияқты нелер жасайды екен. Если что, осы екеуін алыңыздар да, расследованияға алып барыңыздар, бұл өте маңызды, и және маған жауабын айтарсыздар енді. Жақсы, мен енді пока что тексере берейін енді дегенде, пока что әлі тапқан жоқпыз, бірақ енді алдағы уақытта енді табады деген ойдамын, достар. Так, жақсы, мұшына егіндерде шығарды, қате жоқ, но егіндерде жоқ сияқты, достар. Давай-ка, достар, әлде де қарап жүрейік, может, мына жақтарда бірден бар шығару. Так, достар, так, достар, мынау сундуктарда бар шығар. Так, мынау сундуктарда бәрі бірдей сияқты, дым жоқ сияқты мұ жақты. Так, достар, мұ жақты да жоқ сияқты, и давай-ка, достар, біз енді... Так, мұнау еге қалған сияқты, я, тексеруге. Так, давайте, достар, мұнау жаққа күрейік, мұнау еге, так. Так, достар, күрт тұрыстыр ма? Фиолетовый кофта. Аха, так, осы жетел сияқты менің ойымша. Так, достар. Қалайсыздар, жетел, мен жалпы тексерушімін, осы детективпін, менің құжатымды қарап жүрсеңіздер болады. Осы сіздер білмейсіздер ма, осы кешегі апат болып кетті екен, и және сол хабарын болсын бірдеме білмейсіздер ма, не болып кеткен дегендей. Сіздер осы хабарыңызда бар ма бірдеме? Жо, мен іштей білмейтінмін, жалпы кеше мен түнден келіп осы жұмыстан көп жұмыс жасап дегенде сияқты, мен іштей білмейтінмін. Мен дұрыс білмейтінмін, жалпы шаршап келем деген сияқты үйден солай. Ал сіздер неге осы кеш келдіңіздер? Сіздер не жасаныңыз? Сіздің жұмысыңыз қандай? Мен ба? Мен вино жасаймын. Я, вино жасайтынмын. Вино? Ой, қой құрсын, ёмі, бір шерттескенде сияқты айтпаш. Мен өте дәмді винолар жасаймын.
жарайт, жарайт, ал сіздердің осы виноларыңыз қайда осы? Менде де жалпы может алу мүмкін. Айтып жүрсеңіздер болады қай жақта екенін. Олар артта ғой. Жарайт, жарайт, артта екен. Так, жақсы, жақсы, достар. Жетел дегенім, яғни. Так, достар, кажется, бұл жетел сияқты достар дегенде. Вау, достар. Шынымде мынау сол бутылкалар ғой. Так, достар, давай-ка, достар, біреуін алып көрейік. Так. Так, достар, біреуін алайын. Так, дәмді екен, дәмді екен. Я, иісінен көрініп тұр, дәмді екен. Так, вино дәмді жасайтын сияқтысыздар сіздер осы. Я, мен жалпы жақсы винолар жасаймын. Енді сіздерге ұнап тұрса, енді сатып алыңыздар менен. Так, достар, оға что-то отвернуться етті. Давайте, достар, мен мечімді алайын да. Давайте, достар, мен қылышымды дайындайын да. И давайте, достар, бір, екі, үш. Так, житель, житель, болды, болды, сен жалпы ұсталдың, сен ұсталдың, сен жаңа сол қылмыскерсің. Все, сені қазір ұстап аламыз. Ай-ай-ай, білмедім. Жақындама маған, менде мылтық бар. Қандай мылтық? Менде зато не бар ғой, қылыш бар ғой, мен сені кесе аламын ғой. Ал менде зато мылтық бар ататын. Егер жақындасаң, мен саған атамын. Түсіндің бе? Жарайт, жарайт, йо-майо. Так, мылтығыңызды тастаңыз. Йо-майо, достар, но что-то... Жақтама маған, ату атамын. Жарайт, жарайт, так, атпаңыз, атпаңыз, йо-майо. Так, сіздер білесіздер ма? Осы, егер сіздер атып жіберсеңіздер, осы полицейскені жалпы сіздерге өте жаман. Осы, мәңгілікке осы түрмеге салу мүмкін сіздерді. Осы, соны білесіздер? Бәрінде менде қазір жол жоқ. Жетелер полициясы келді. Сіздерге қашатын ешқандай мүмкіндік жоқ. Ұсталыңыздар, тез-тез. Біз бәрін қорғап, бәрін қоршап жатырық. Тез-тез болыңдар. Түсіндің ба, көріп тұрсың ма, жақты даже сыртта полицейскийлер бәрін қоршап алған, сен білесің ба қазір не болатын? Бәрібір. Так, йо-майо. Так, достар, маған идея келді. Жақсы, жарайт, осы шынымды айтсам, житель, менде де осы полицейскийлер жыным келеді бар ғой. Просто қазір енді жетелдер полициясы болғасын, мен енді қазір өтіріктен саған осы ойнап беріп жатыр, менді көріп тұрғандай. И менде осы жыным келеді осы полицияларға, сені жыным келеді жарды? Я, жыным келеді бар ғой. И және давай-ка қазір біз енді қашып көтейік дама. Қазір қашып көтеміз осы жердің астынан, жердің астынан қазамызда. Осы анау жаққа дейін қашып көтеміз. Күшті идея сияқты да ол. Йо-йо, күшті-күшті идея. Давай еще сенің виноңды алып көтейік. Еще, кстати, я виноңды алып көтейік деген де сияқты. И күшті болады да. Сондай сон виноны ішіп деген де сияқты. Соған дейін барамыз деген де. Күшті да. Йо-йо. Так, жақсы, енді саған жақындап, енді дегенде виноны енді бірге ішіп көтейік та. Так, ей, міне! Так. Так, все, житель, ұсталдың, болды, житель, сен ұсталдың. Ай, йо-май, мен сені ойладым қой, сен менің досымсың деп. Сен неге мені сатып кеттің? Маған осындай қылмыс жасайтын өлтіруші достар қажет емес. Все, так, йо-май, достар, все, ана жетелді қазір ұстайтын сияқты достар. Давай-ка, біз енді осы неге жетелдерге ескертіп қойық дегенде. Так, жетелдер, жетелдер, бұл анау жаңағы жетелді біз ұстадық дегенде, көріп тұрғандарыңыздай. И все, мен енді өз жұмысымды енді атқардым дегенде. Енді сіздерге ұнаған шығар деген ойдамын енді дегенде. Эндерсон, рахмет саған үлкен көп-көп. Үлкен саған көп-көп рахмет, йо-майо. Сен болмасаң біз не істер едік? Бірақ ол менің арқамнан емес, жалпы подписчиктерді де бізге көмектесті. Осы расследованиеға жалпы көмектесіп дегенге сияқты. Осынай сияқты жалпы біздерге осы жетілді табуға көмектесті. И және оларға да рахмет айтып жүріңіздер. Я, подписчиктер, үлкен сіздерге көп-көп рахмет. Егер сіздер болмасаңыздар, біз осы не істер едік? Үлкен сіздерге көп-көп рахмет. Я, оны итак да білемін ғой, жақсы. Үлкен сіздерге көп-көп рахмет. Жақсы достар, енді жетелдер, жақсы, енді сау болыңыздар дегенде, менді кетейін енді дегенде. Так, достар, бүгін біз осындай сияқты жетелді ұстап алдық. Так, машинамызға мінейік дегенде. И айтып жүрейін дегенде, достар, осы бүгін біз жалпы деревня жетелдерді жалпы расследование жасап, осы деревня жетелді жалпы ұстап алдық. Осындай сияқты қылмыскерді ұстап алдық дегенде, достар. И егер сіздерге, достар, осындай сияқты расследованиелер ұнап жатырса, онда әрине, достар, лайкты басыңыздар, менің арнама тіркеліңіздер. Егер сіздерге тіркелмесеңіздер, себебі сіздер, достар, менің видеороликтерімді қалдырмайтын боласыздар. Сіздерге үлкен көп-көп рахмет. Ал ендеше сіздермен болған мен Эндерсон, қош сау болыңыздар. Бәу.